Хайырлы күн исәнмесез. Яңғасыр каналында «Канун, парламент, жәмғият» программасы. Аны мен Фәйрүзә Мәжитова Дәүләт сайтынан алып барам. Алдағы 25 минут атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгалары турында бәйән итәрбез. Татарстанда жиңү көненә әзерлек дәвам итә. Бүген республикада 17938 ветеран яши. Сугышта катнашучылар, фронтовикларның тол хатыннары, сугыш инвалидлары. Соңгы 5 ел ичендә Татарстанда ветераннарның саны 3 тапкыр кимегән. Бөек җиңүнең 77 еллыгын бәйрәм итү чараларының үзәгендә ветераннар булачак. Алар арасында гаҗәеп язмышлы, бай тормышлы, аның һәр елын китапка кыйсса итеп язарлык шәхесләр бар. Алар шушы дөнья шаукымында аңа яраклашып, тыныч тормышның ямен күреп яши. Шуларның берсе Койбыч районыннан 102 яшьлек Зиннатулла Захидуллин. 21 яшьтә сугышка китә, батырлык күрсәтә, яралана. Сугыштан соң 30 елга якын районда хезмәт куя. Ул бүген дә газетләр укый, авылдашлары өчен киңәшче аксакал. Ветеран Зиннәт бабай турында безнең репортаж. Тукта, чистада, барда белгән. Дип дәвелен. 77-нче җиңү язын Зиннәт бабай әнә шулай күтәренке рухта каршылый. Сугышка китүен, фронтта күргәннәрен, кайчан яралануын бүген дә көне йылы белән искә төшереп сөйли. 8 көн кунда карасында, час карасында, бұдырға бір жұрт жоқ, вич жәр біткен. Мұл болған Мәскәуле Ленинград үшіндегі жол. 1942-де ұзаталар аны, Курск дуғасындағы бәрілішлерді батырлық көрсәте, Белгород, Харьковны азат етуде қатнаша, қаты яралана, жиңу хәбәрін госпитальдан туған ауылына қайтқаш ішіте. 163-ге бардық соғышқа, 58-ге қайтты, қалғанда қалды. Ну, бізге қазір құжан бітір ұстой бар. Харысметлі Татарстанлар. Дөнья хәбәрләрен бүген газеталардан оқып білә, өзіне керекле мәғлүмәтіне жиып бара. Мәтбуғатның бүгінгісі турындара фикірі бар. Әлікеге кебек дитугел. Хазір көбірек вағаш. Әлікте жақынларын бұрсәтелері, үлесәлері, әрелері, мақсылары. Хазір көбірек мақсан абызғана. Үзірің де мақтау грамоталары шақтай. Районның финанс бүлігінде солым инспекторы болып 30 ылға яқын ішлей. Үш баласы бар, қатыны вафат. Мұнда оның хәлін һәр дайым біліп тұралар. Зиннәт бабай үйінде ялғызы яшәсе де ялғыз түгел. Күршісіндә генә яшәүче Фәридә апа аны қарап тұра. Майлы ашамый, балы ашамый, тызлы ашамый, менә аларны жайлап, үзенең вакытында матурын әйттереп, ял итеп ала, ял итеп алгач, үз теләге белән матур итеп бакчаларга чыга йөри, миңа керә рәхәтләнеп, хәлләремне белеп, ул да чыга, мин дә керәм. Зиннәт бабай һәрчак хәрәкәттә. Ул авылның иң олы кешесе. Капка төбенә чыкса, янына күрше күлән җыела. 100 яшьлек юбилеен дә авылдашлары белән бергәләп билгеләп үтәләр. Бу матур медальне сиңа тапшырабыз. Син Берлиннән алган кеше. Бүген дә ул язгы бакча эшләрен кайгыртып йөри. Утынын иеп куйган, җимеш агачларын карап кына тора. Чистолык ярата. 100 яшькә җитүнең сирен безгә дә ачты. 100 яшькә җитүнең сире хәрәкәттә. Күпме син җәяу һавада йөрисең, шун хәлфада. Яшьләргә нәсихәте: тормышны яратырга, олыны олы, кешене кеше итәргә һәм эшкә кечкенәдән өйрәнергә. Сабыр булыгыз. Каушап хәл итмә. Сабыр ит. Ахыры нәрсә беләбез эшнең. Яхшы бай эшлә. Татарстанда Бөек Ватан сугышы ветераннарына ярдәм йөзеннән төрле программалар гамәлдә. Бу ялгыз яшәүчеләргә социаль хезмәт күрсәтү, дарулар белән тәэмин итү, шифаханәләргә юллама бирү, медицина ярдәме күрсәтү, яңа торак белән тәэмин итү һәм булган торакка ремонт ясау. Бу атнада Казанның Салават күпере микрорайондагы йортлардан ветераннарга фатир ачкычлары тапшырдылар. Фронтовикларның туганнары да яңа тұрақлы болды. Закон бойынша фатир ветераннарының тул хатыннарына, оларның тумыштан инвалид болған балаларына да берілә. Үш яңа йортны дәүләт тұрақ фонды төзеген. Бергә шулай ук яш ғаиләләр, күп балалар, бюджет өлкәсендә эшләүчеләр, грант алған медицина хезмәткәрләре дә күченде. Гүлнәс Сәйфетдинова репортажы.
Қазандағы ветераннар йорты. Жиңу күнін мұнда яшаушылар айрыша күтә. Бейік ватан соғышы ветеран Алексей Ефимовның тұлхатына Анфиса Ефимова да шушында ғымыр еті. 1997 елда өлген. Қазанға бірнеше елілі қызы, ұлы, ұнықлары білен Ирак күншығыштан көшінгенлер. Әбеге социалын айын бойынша бүлме берген бұлалар, бүгін бәйрем алдыннан қызмет қамтыл ветеранына яңа фатырдан ашықышына қазіргі яша орнына кетіріп тапшырдылар. От имени президента, от имени государственного жилищного фонда поздравляем вас с наступающим днем Великой Победы. Вручаем вам ключи. Анфиса Ефимова, 95 яш, Ира Алексей Ефимов, 1943 елда Сибирь дивизиясына алына, 38-ші артиллерия полка дивизиясы рәтлерінде була. Муж у меня прослужил в армии 7 лет. 27 ел армияда хызмет еткен, 17 яштен алғаннар, оның білен бірге 82 кіші кеткен, 6-сы ғана исен соқ қойды. Бүгін Анфиса Ефимова қызы тәрбиесінде яңа фатырда да бірге яшаячаклар. Генерал Мәхмуд Гәрәев урамындағы йортта бір бөлмәлі 37 квадратметрлі фатир оларынықы. Анфиса әбінің қызаны бүгін келіп қорады. Ұзаққа сұзмыша көшінерге есепләрі. Хорошие квартиры. Әйбәт фатир, уңайлы, аш бөлмәсі дә зур. Әнеге дә ашар деп ойлайм. Районы да матур, яқында ғына балалар бақшасы. Яшьләр көп, үзі көңілі. Очень довольна. Көршідегі тағын бір Бейік Отан соғышы ветеранының қызы Әмина Ғайнединова яшаячак, інісі Рәмис Сәләхов білен. Ол бірінші группа инвалид, фатир аңа берілі, апасы апекуны. Қойбыш районындағы Мүрәлі ауылынан көшінешекләр. Енді мен жылап та жібердім. Оңай бола, енді Алла берсен, барса да бетінде анда сола кірген, енді қыс күнінде бетінде қарлар кірісі бола, бізге бек ауыр ие. Мұнда енді яшерге, енді Алла берсен, сәбіз. Әмин апа фатирны қорырға ұлы келіні ұнығы білен келген. Бейік ватан соғышы ветераны Ғарафеттин Сәләховның нәсіл дәуамшылары. Фин соғысына қадар барып өткен, 7 жыл соғышта болды. Дәулет тұрақ фонды енді өзінің ешқанынан берілі 6100-ден артық ветеранға фатирлар тапшырды. Қар ветеран өзінің документларын тұқылап, әзірлік болғаннан соң бізге министерство труда соцзащиты список бере, что шушы ветеранларны фатирлар білен тәмин етігізді. Салават көпіріндегі Сандуғаш тұрақ комплексінде бүгін 3 йұрт әзір, оларда 288 фатир бар. Сандуғаш тұрақ комплексінде 18 йұрт болашақ, тағын 9-ы түзілі. Оларының әзірлігі түрлі дәрежеде. Барлығы 2000-ге яқын ғайла яшаячак. Тұрақ комплексіне түзігенде болашақ фатир хужаларының тілекләрі де есепке алынған. Олдан социаль шелтерлерді қолықны сұраштырып, үртінің нинді бейіклікте боласын қалеткенлер нәтижеде көпшілік ұнқат үшін тауыш берген, мұннан тыш ішіғалары машинасыз болашақ, ойын, спорт үшін, яшыл зоны, түрлі ештегілерге туры келерлігі етіп үшіленген. Бейік Отан соғышы ылларында Татарстан Қызыл армияның нықлы тылы бола. Сырға 70-леп завод-фабрика көшірілі. Соғыш елларында яңа 22 предприятия түзілі. Біздің заводларда 600 түрдегі құрал хәм соғыш керек яроқлары жетіштірілі. Олар расында бірінші тапыр ойлап табылғаннары да бар. Заводларда ғадатта хотын-қызлар хәм балалар ішлеген. Қойшақта цехлардан тәулік әйленесі шықмыша хызмет қоялар. Ә үштен соң үз тілекләрі білен госпитальләрді табипларға ердем итерге баралар. Флюра Идиатулина Қозандары заводында обысы хәм эш сіңлісі білен 40 ел ішлеген. Предприятиеге суғыш біткен елны келелер. Ул шақта мында шлеушілерінің көбісі хотын қызлар хәм болалар бола. Чынки 2000-нен артық ішші 40-ші елларда фронтқа кете. Как ауылдан келген келеш кірдік мында, ішінан чықтылар да енді пенсияға. Все. Ауыр шлер стадалерді тұрша-тұрша шледілер. Макарон тұрып, сұзылып, чадри. Она кисеп алагалары еді, стәлге, киптерге салалары. А киптерге станокка кіртіп жіберәлер, турылы порошинкаларға. Шуны заправляйте әлерінде. Қатын-қызлар қопшық-қопшық дары көтеріп ташыйым. Соғыш елларында завод, катюшылар үшін снарядлар жетіштіре башлыйым. Шылай оқмында фронт үшін зенит, гаубица хәм дингіз артиллериясы жайланмалары үшін зарядлар ясалған. 4 елда завод 100,000 тоннадан артық дары жетіштіре. Люди не выходили с завода. Кішілер заводтан шықмайды, паюкларын да мұндағына ашылар еді. Шуңа бұ кішілерін үшін ватан пәрвер деп атап бола. Олар да ватанны сақлау үшін өз кішілерін фронттағылардан кем қоймады. Тылдағы фидақар қызметі үшін Қозандары заводы Бейік Ватан соғышының бірінші дәрежедегі ордені білен бөлекленген. Завод ішшілері сменадан соң госпитальге барып, табипларға ердем етергі дәлгірген. 1-2 сағат иқлағаннан соң тағын іш орынларынан басалар. Әлігі оларының қызметі
бик кирекле, мәсәлән, Любовь Солнцеваның подвигына әйтсәк тә, ул 6 абысы фронтка киткән өчен 6 норма сдавать иде. Ул шуның хәлек, ул әле бер генә случай. Безнең һәрбер эшче ул көннәрне героизм ясын дип эшләмәгән, ул шулай кирәк дип эшләгән. Показывали, где мили для судов и курс. Қазанның электротехника заводы суғыш елларында совет судналары үшін жайланмалар һәм дұшман авиациясына қоршы күреш үшін мақсус системалар жетіштірген. Бұл предприятиені бізге Ленинградтан көшірген болғаннар. Қазанда яңадан қырғаннар десек те болам. Олар біздің зенитшыларға автоматлашқан тізеу жайланмасы ясап бере. Вот эти приборы, вот ОЗО-3, это новая разработка наша. Әлеге жайланманы үзебезнең белгечләр уйлап тапкан. Үз заманы өчен ул компьютерга тиң була. Очкычның үзене түгел, ә аның кая таба хәрәкәт иткәнен алдан белеп төзергә кирәк. Нет, огонь ведется непосредственно по самолету же. Он ведется на опережение. Бу завод белән Казанга Ленинградтан 200 белгеч күченгән. Шулай ук республика халкында катлаулы жайланмалар ясарга өйрәтәләр. Один из таких ветеранов это Хачизов. Шундай ветераннарның берсе Нәбиуллаға Хафизов иде. Ул заводқа 14 яшендә килгән. Безгә сөйли иде, яшүсмерләр ул вакытта 3-4 смена эшләгән. Үзләре иге кайтырга теләмәгән, цехтагына йоклаганнар, бу гадәти хәл саналган. Продолжали уже работать в свою смену. Это было обыденным. Болар барсы да Бөек Ватан соғышында жеңуге Татарстан халқы үзеннән керткән хезмәт. 2020 елда Казан хезмәт батырлыгы шәһәре исеменә лайык булды. Быел исә Рөстәм Миңниханов хезмәт батырлыгы предприятиесе дигән яңа бүләк булдыру турында карарны имзалады. Татарстан ауылларындағы почта бүлекләрен тәртипкә китерәчәкләр. Быйылғы программаға 15-і кертілген, 2025 елға қадар 200-ге яқын почта бүлеге ремонтланырға тейеш. Бу хакта Татарстанда почта бүлекләрен яңарту буенча оешкан эшче төркем утырышында хәбәр иттеләр. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашындагы бу җыелышта район җитәкчеләре видеоэлемтә аша катнашты. Алар фикеренчә, авыллардагы почталарда дару сату бүлекләре дә барлыкка килергә мөмкин. Моның өчен анда я даруханә бүлекләре ачылачак, я интернет заказларны кабул итү урыны барлыкка киләчәк. Моннан тыш салым һәм штрафларны шулай ук торак коммуналь хезмәтләр өчен түләү мөмкинлеге булдырырга телиләр. Быелгы планга кертелгән 15 почта бүлегендә ремонт июль ахырында төгәлләнергә тиеш. Бу бик кирәк эш. Авылларга игътибар җитеп итми дисәк инде менә шушындый объектларны аякка бастырып, бизәп, матур иттереп, почтага бик күп халык йөри бит. Үзебезнең менә игътибарыбыз, үзебезнең кулдан килгән өлешебезне кертергә шундый ният белән шул программаны үтәргә дип сөйләштек. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин республикада эшләүче иҗтимагый һәм коммерцияле булмаган оешма вәкилләре белән очрашты. Алар хакимият органнары белән хезмәттәшлек итү турында сөйләште. Республикада төрле юнәлештә эшләүче 106 иҗади берләшмә, 6000-дан артык коммерцияле булмаган оешма теркәлгән. Алар хәйриячелек белән шөгыльләнә, мәдәни чаралар уздыра, йортсыз калганнарга ярдәм итә, экология, мәгариф, сәламәтлек саклау буенча проектларны тормышка ашыра, юридик ярдәм күрсәтә. Фәрит Мөхәммәтшин оешма вәкилләрен ил күләм проектларны тормышка ашыруда активрак катнашырга чакырды. Главное, чтобы вы поняли, что органы государственные и власти местного самоуправления готовы и желают без большого вмешательства в ваши дела, без назидания к сотрудничеству во имя и во благо нашей родной республики, да и страны в целом. Дәүләт шулхәтле ышаныч белән карагач, иҗтимагый оешмаларга таләп тарта, аларга эш тә өстәлә, чөнки алар бүген грантлар гына түгел, шул ук нацпроектларга катнаша, зур эшләргә катнашалар, анда да аларның өлеше бар. Бу очрашу ниндидер итагыда яхшырак нәтиҗәләргә китерер дип ышанабыз, чөнки парламентта канунлар чыга торган җирдә шул ук иҗтимагый оешмаларга ярдәм күрсәтер ди канунларны да бәлки үзгәртмәләр дә кертеп булыр. Фәрит Мөхәммәтшин World Skills яш профессионаллар чемпионатының республика этабында җиңүчеләр белән очрашты. Татарстан егет кызлары көз көне Уфада узган ил беренчелегеннән 140 медаль алып кайткан иде. Безнекеләр медальләр саны буенча беренче. Залдағы 15 студенттің барысы да Қазан авиация көлігетендә оқи. Олар тұрмыш белән идарә итү компетенциясендә югары нәтиҗә күрсәтә. Күптән түгел Кузбастан Россия күләмендә уздырылган чемпионаттан 3-нче урын яулап кайтканнар. Фәрит Мөхәммәтшин яшьләргә парламент тормышы, канун чыгару эшчәнлеге, конституция тарихы, республика икътисадының үсеш күрсәткечләре, татарча өйрәнүе турында да сөйләде. Студентлар сораулар яудырды. Сәясәт хакында, югары максатларга ирешү серләре турында кызыксындылар. Кешеләрне яратырга кирәк.
Өзіңне башқа кішілерден ішке қойып, істен қарап кішілі тұрған кіші болса, дәрежен кемегіне. Әзірлік керек, білім керек, тәжірибе керек. Орыс бүтін студенттарға да, бүтін балаларға зор-зор мүмкіндіктер бере, өздерін қоядыр көрсетірге, қоядыр тәжірибе алырға, өзіне келешектен ендер профессия сайларға да болуша. Соңғы бір ел ішінде мәғариф тармағында именлік күшейтілген. Қозандағы 400-ге оқын объекттағы ғадаттан тұрш қалілерді құтқарушыларына шақыру түймелері еңартылған. 41 мәктеп кәм 18 балалар бақшасында микрофон аша бина ішіндегілерге иғлан жеткіру системасы қойылған. Мәктеплердегі именлік тұрында Елдар Сафиулин. Ишек үстіне зур етіп рәхим етігіз деп язып құйылса да, мәктәпке тіләсә кім тіләсә қойшан кірге ярый деген сөз түгіл. Енді міне бір елға яқын әлгі оқу йортына бары тек оқушылар һәм оқытушыларына кіре. Хәтта бірде білім алушыларының ата-аналар ішінде ішек ябық. Бұл әлбәттә барсы да именлік мақсатынан шулай ішлене. Бұл Қазанның 149-шы лицейі. Мұнда 1070 бала білім ала, оқушыларын ертен қапқа түбінде мұғалімдер қоршылай, дәрістер біткәч ұзаталар. Әтиенлер темір қапқаның урам яғында күтіп тұра. Біз ішке кіріп аладырық, күн сайын шында қарша алып, күтіп отырып қарша аладырық. Әміне бір ел бұл қималарыны ясадылар, бік яқшы. Әміне менім онықым шықты, Аллаға шүкір. Көбірек әлбәтті енді кіру яғын күзетем. Лицейға кіріс шығу юлларына қараушыларғына түгіл директор өзі де күз құлақ болып тұра. Оның кабинетінде зор монитор, шунда шақыру түймесі һәм микрофон. Тек оларына қолланырлық көңілсіз хәлләр болмасын еді дейді жетекші. Раз-раз. Міне ол бүтін бөлмеге ішітілі. Бик оңайлы шушындай әйбер. Бұл шарайынды. Міне Аллам сақласын, керек болмасын. 149-шы лицейдағы именлік системасы ең заманша техника білен жиһазландырылған. Іште, тышта камералар узған ел май айында лицей майданын яңа қима білен ұрап алғаннар. Хәтта уранда да қараушы пункты бар. Бүгін бұларны журналистарға көрсеттілер. Коллектив білен, мұндағы қызметкерлер білен, хәтта әтиенелер білен аңлату ішлері. Ондан соң енді түрлі міне шушы практикада бұл шаралар келіп шыққан уақытта өзін-өзін сақтау, балаларны құтқару мәселелерін біз дайым рәвіште қарап тұрамыз. Оның үстіне инструкторлар өткереміз. Например, это видеонаблюдение. То есть все камеры периметра. Узған ел Қазандағы 81 мектеп шулай жиһазландырылған. Тағын 389 білім беру объектында ғадаттан тыш хәл уақытында құтқарушыларына шақыру түймелері яңартылған. 41 мектеп һәм 18 балалар бақшасында микрофон белән бина ішіндегілерге иғлан жеткіру системасы орнаштырылған. Полиция, МВД, Росгвардия, ФСБ хезмәткәрләре белән бергә план буенча инде тикшерүләр дә алып барабыз, карыйбыз бу эш мәктәпләрдә, балалар бақшаларында ничек куелган. Элек күндізгі уақытта соқлық қызметі құйының мәктеп мүстәқіл рәуіште хәл етейді, ғадәтте мұның үшін ата-аналар ақша жиды. Ә яңа тәләпләр бойынша 100-ден артық бола болған білім беру йортларында шәхси соқ қызметі кизу тұра. Олар үшін республика бюджетінен төлене. Они проходят школу, охранники, вот им выдаются лицензии. Біздің қызметкерлер оқу йортын сақлай, олар өзләре де дайыми тикшерініп тұрырға тиеш, яғни медицина күзетуі узарға, психологта, наркологта болырға, барсы да тәртіпте болса, лицензия беріле. Биыл Қазандағы тағын 150 білім беру йортында құймаларыны яңартып ұсақ пункты құяшақлар. Мұннан тыш янғын қорқынышсыздығын да күшейтірге жиналар. Май ялларында шәһәр халқы бақшаларға юл тұтты. Биыл да дача участокларына ихтияж сизелерлік артқан. Ел башыннан сұрау 30%-ға диярлік көтерілді дейді риэлторлар. Бірінші тапқыр мұндай кескен ихтияж білен білгішлер 2 ел ілік пандемия башланғаш ұшырашқан еді. Қойбір бақшашылық шіркетлерінде иесіз һәм ташландық участоклар қолмағанда енді. Гәрше соңғы елларда болсалар да, биыл нинди бақшалар сатыла, олар неше сум, нәрсеге керек? Рани Абдрахманова шул турда толырақ. Мен ерге яратам. Бұл елді ормандан алып қайтып, наманда алып тұрттық. Өсіп кетер, Алла берсе. Эльза Бірханова ғымыр бойы шәһәрде яшәген. 2020 елда пандемия башланғаш 6 сутылы бақша алалар. Мұнша тізіп қойғаннар бұйыл шират түтелілерге жеткен. Шетелге шығу мүмкінлігі болмағаш, бұш вақытлары бері де ұза. Ковид болғаш, енді қазір бір қайда шығып кетерге болмай, и біз үйде отырға яратмайбыз, и бұл әзіледік, мына бұл жерде алдық, и қыш күні де жүреміз, и қар ялқыны жүреміз. Бақша сатып алушыларының 75%-ы әлігі участокларыны ешілше өстіру үшін пайдалана деп санасақ, һәр бір жер кішәрлігінде міне шушындай теплицалар да бар. Қуайсығына участокқа көз салсағыз да, йыртлардан тышанда теплица тұра. Міне мұнда мысал үшін енді түтәлер де ясарға үлгіргеннер.
Бугарбунов исемендегі Қозан авиация предприятиесі бірлешмесі бақшалары. Әлі былтырғына тошландығы участықлар була, бұйыл қолмаған. Мұнысы әлік жылылық электроузегі үшмасына қораған Варовский бақшашылар шіркеті. Бұйыл береді де иесіз бақшалар йоқ. Былтыр, например, қорағанда бір, наверное, бір-беш участок сатылғандар. Бұйыл, наверное, бір-екі участок. Сұрау бар, жүрейлер, қа, особенно мен яс күні, қазір вақыт бетін өзіңіз білесіз, бақша вақыты. Кірәлер, сұрайлар, вот, әбітін кіші ұшы, откровенно говоря, кімге керек болмаған участокларыны, кімге керек алдылар, кімге керек ме сатып өтірілер. Қазіргі күнде біздің бақшада участоклар жоқ. Аларны уже кімдер бетінде ясаған, мында уже ретке кірткен. Шуа көрі, андай дачыларыны бекерет кысаталар. Бақша участокларына иқтияш артқанны риэлторларда сезген. Біріншіден 2020 елда пандемия башланғаш. Бұйыл шикілер ябылған болу сәбәпле халық бақшада ял ете. Яқшы хәлдегі бақшасы хам ерті болғанлар маңа қадар ермесе де бүгінгі шартларда шулай оқ 5-6 суты кешерліклерін әзіліп келе екен. Арзанлары тігі елда 500 мін бар еді, 700 мін бар еді. Бұйыл уже айбәт дачыны где-то, наверное, 1 миллионларға. Айбет на Корасан, айбет участок, блин, ровный, блин, 1 миллионер траул. Вот, айбет, шахар яндарак болса. Дача амнистиясынан соң куплер бақша участокларын икінші юнәлішті файдалана башлады. Онда ел деуамында ешерлік юртлар тізілер. Икіншілеріне жайгы юртта жете. Міне шундай 20-30 квадрат метрлі кішкіне гіне бақша юрты сұраушылар артқан. Спрос на дачные дома растет. Участок алушыларына да онда тұрыр орын түзірге тілеушілерінің де ортуын көребіз. Әйтек, 2 ел әліккеге білен шағыштырғанда да, бұйыл 20-25%-қа көбірек кіші еңа юрт салырға тілей. Чем было, ну, года два назад. Кімгедір жергіне түгіл тез тізіле тұрған юртта керек. Шундай каркаслы бір юртны квадрат метрына қорап кемінде 300-400 мың сумға салып боладылар. Хатта юрты совет заманынан қалған болса да, халыққа бақшадағы қызмет қызық. Біз жеріні яратамыз. Біз ауыл балалары, шының үшін жерсіз тұра алмаймыз. Бек әйбәт, менің көңілдерім көтерілер шушы бақшаға шықсам. Нәрселер отыртасыз? Бәтінсі отыртамыз. Помидорлар, қияр, чәшекләр, виктория, чеснок, суған, бәтінсі де бар мұнда. Аллаға шүкір, алмала, алмағашыларыны. Шулайты бұйылғы бақша сезоны ашық, хәмул бек қызу болырға шаған. Иң еш қатнашушыға 55, иң үлкеніне 94, ерекілері 18-де. Қозанда Республика көлем Болқыш фестивалі гала концерті ұзды. Пандемия башланғаннан соң үлкен ештегі хәуескер, жерші, бейушілер үшін бұ бірінші шундай зұр шара. Болқыш фестивалі жүңішілерін Татарстан Дәулет Сайты рейсі де құтлады. Нәкміне үлкен бұын Татарстанның алтын фонды деп осызықлады Фәрит Мұхамәшин. Еллар өтіп те ешіліп дәртін юғалтмағаннар білен Дина Хисаметдинова да оралашып қайтты. Бүгін филармонияда үлкен нәрсәхна тұта. Мұнда вокал, инструменталь, фольклор ансамбілері қатнашушылары, жыршылар, бейушілер шығыш ясый. Ешке қорамылар, көңіл қортаймы дейлер. Болқыш фестивалінің дәрежелі қунағы Фәрит Мұхамәтшинні әне шулай дәртілі қарша алдылар. Сыңғы иларда барған сәйесі иқтисады өзгерішлер шырында, милет арадуслық мұсақлап қалуда үлкен буын зиреклігі зур роль ойнайды Татарстан Дәулет Советі рәйсі. Что наши ветераны, несмотря на свой возраст, несмотря на сложности, пережитые ими в своей жизни, они в строю и работают на созидание, на сближение, на объединение нас. Болташ районының яткер ансамбля Болқышта ел сайын қатнаша. Құлларында думбра, урай, шүлдір һәм гармон. Күңілдерінде мұң. Осында бейт білен келдегенде, бейтті қатнашамыз. Шо халық жырлары көбірек. Әйет қарны енді қойын кейіп шыққаны бейік біліп, бітіріміз бітіріміз ойлаштық, нашылай ойын шығады, мотор есім. Мотор есім оға. И көптен мен ашы 2005 жылдан бері шо есім білен ереміз. Фестиваль 2012 жылдан берілі ұздырыла. Бұ уақыт ішінде Балқышта 100 мін кіші қатнашқан. Ол республикада яшаушы 173 милетінің бірдемлігін расылай, мәдәни һәм рухи қиметлерін сақлап қалуға тірі. Мы сейчас занимаемся возрождением своего национального языка. Біз қазір өзіміздің шуаш тілін мәдениетін тұрғызу білен шұғылданамыз. Бабайлардан мирас болып қалған жырларын басқарамыз. Шул уақытта басқа милетлерге қарата құрметіміз зор. Пандемия уақытында фестиваль тоқтатылып тұрған еді, әбіл тағын да зорақ етіп ойыштырды. Болқышының сайлап алу турларында 3000-нен артық кіші қатнашқан, шуларының 2000-ге яқына лауреат есімін ала. Білгілі қуандыра енді. Қуандыра,
кшенин бик зур потенциалы бар ветеринарнын, талантлар бик көбейме. Иң кыйммәте яшәүге ынтылышы бар. Жиңүчеләр күп булганга гала-концертны да ике өлешкә бүлгәннәр. Татарстан ветераннар иҗтимагый оешмасы эшчәнлегенә быел 35 ел. Балкыш фестивале лауреатлары шуңа багышланган концертта да чыгыш ясаячак. Ул 25 май Казанның Ленин исемендәге мәдәният сарайында була. Бүгенге менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәк бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булашам. Канунларны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.